Сәлеметсіздерме, құрметті оқушылар! Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы электромагниттік толқындар, электромагниттік толқындардың шкаласы. Сабағымыздың мақсаты электромагниттік толқындар мен механикалық толқындардың айырмашылығы мен ұқсастығын салыстыру. Бүгінгі сабақта сіздер электромагниттік толқындар туралы түсінік, әр түрлі жиіліктегі электромагниттік толқындардың қасиетін оқып үйренесіздер және электромагниттік толқындардың ашылуы мен қолдануын білетін боласыздар. Электромагниттік толқынға келмес бұрын толқын дегеніміз не, соған тоқталып кетейік. Толқындар. Толқындар дегеніміз уақыт өтуіне байланысты кеңістікте тербелістің нүктеден нүктеге немесе бөлшектен бөлшекке таралуы. Толқынның ұзындығы лямбда әртімен белгіленеді. Бір дифазамен тербелетін ең жақын екі нүктенің ара қашықтығын толқын ұзындығы дейміз. Немесе тербелістің бір период ішінде серпімді ортада таралатын ара қашықтығын толқын ұзындығы деп те атайды. Алдарыңыздағы суреттен көріп тұрғандай толқын ұзындығы көрсетілген. Электромагниттік толқын. Электромагниттік толқын дегеніміз айнымалы электромагниттік өрістің кеңістікте таралуын электромагниттік толқын деп атайды. Электромагниттік толқындардың бар екендігін 1866 жылы Джеймс Максвелл дәлелдеген. Ал 1888 жылы неміс ғалымы Генрих Герц электромагниттік толқынның бар екендігін эксперимент жүзінде ашқан болатындығын. Электромагниттік толқындарды алу үшін өздеріңіз білетін тербелмелі контурды пайдаланамыз. Тербелмелі контур дегеніміз не? Алдарыңыздағы суреттен көріп тұрғандарыңыздай, тербелмелі контур дегеніміз конденсатор мен катушкадан тұратын жүйені айтады. Осы конденсатордың пластиналарының ара қашықтығын ашып, үлкейту арқылы біз ашық тербелмелі контур аламыз. Мінекей алдарыңыздағы суретте ашық тербелмелі контурдың суреті көрсетілген, сіздер бұны күнделікті өмірде антенна немесе герц вибраторы деп танисыздар. Электромагниттік толқындар жиілігіне және толқын ұзындығына байланысты электромагниттік толқындарды мынандай жеті түрге бөлуге болады. Бірінші, төменгі жиіліктегі сәуле шығару. Екінші, радио толқындар. Үшінші, инфрақызыл сәулелер. Төртінші, көрінетін жарық. Бесінші, ультракүлгін сәуле шығару. Алтыншы, рентген сәулелері. Және соңғысы, гамма сәуле шығару. Олардың табиғаты бірдей болғанымен, қасиеттері әртүрлі. Алдарыңыздағы суреттерден көріп тұрғандай электромагниттік толқындардың қолдану аясы өте кең. Олар медицинада, телефондарда, компьютер, ноутбуктарда, және қысқа толқынды пештермен теледидарда, спутниктік антенналарда қолданылады. Электромагниттік толқынның ұзындығы механикалық толқындағыдай лямбда әртімен белгіленеді, және оның формуласы лямбда тең С бөлінген ню. Бұндағы С дегеніміз өздеріңіз білетін жарықтың жылдамдығы және оның мәні 3 көбейтілген 10-8 дәрежесіндегі метр бөлінген секундқа тең. Ню дегеніміз жиілік, халықаралық бірліктер жүйесінде жиіліктің өлшем бірлігі герц қабылданған. Төмендегі суреттерден электромагниттік толқынды көрсетіңіздер. Жақсы, сонда бізде бұл жерде электромагниттік толқынға қысқа толқынды пештер мен спутниктік антенналарды жатқызамыз. Ал қалған екі сурет бұл механикалық толқынға мысал болады. Алдарыңызда тапсырма. Электромагниттік толқын дегеніміз не? Сіздер дұрыс жауап берді деп ойлаймын. Электромагниттік толқын дегеніміз тербелістердің кеңістікте таралуы. Электромагниттік толқындар қандай толқын түрлеріне жатады деп ойлайсыздар? Сіздер дұрыс жауап берді деп ойлаймын. Электромагниттік толқындар көлденең толқын түрлеріне жатады. Келесі тапсырма – есеп.
Радиостанция 75 МГц жиілікте хабар жүргізіп отыр. Толқын ұзындығын табыңыздар. Берілген жазамыз. Бұндағы радиостанция 25 МГц дегеніміз жиілік New әрпімен белгіленеді. New тең 75 МГц. Халқаралық бірліктер жүйесіне айналдырсақ, мега 10-ның 6 дәрежесі. Сонда 75 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесіндегі герц. Табу керек лямбда толқын ұзындығын. Есептің шешуіне формуласын жазамыз. Лямбда тең болады С бөлінген ню. Бұндағы С дегеніміз жарықтың жылдамдығы 3 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесіндегі метр секундқа тең. Лямбда тең 3 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесі метр секундты, 75 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі герцке бөлген кезде 0,104 көбейтілген 10-ның 2 дәрежесі метр шығады екен. Немесе 0,104 көбейтілген 10-ның 2 дәрежесін басқаша 400 метр деп жазуға болады. Сонымен есептің жауабы 400 метр толқын ұзындығы. Құрметті оқушылар! Бүгінгі сабақта сонымен сіздер электромагниттік толқындар мен механикалық толқындардың айырмашылықтары мен ұқсастықтары жайлы білдіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар!